Кейінгі магазинымыз қапы магазин болады. Көріп тұрғаныңыздай, Нью қапылар, Нью Дорс қапылары. Төменге нөмірлерін тастап кетемін, бірінші болып манзілін түсіндіріп кетейін. Екінші шығу дарвазадан келе бересіздер. Ішкерікте қазір бақалары нормально түсіп кетті деді. Кейінгі видеоларым астын дауам етіп көрсеңдер болады. Видеомызға лайктан көре бересіздер алдында. Ассалаумағалейкум. Іштегі қапылардан бір келіпті таныстырып шығамыз. Тимурдың көзі түсіндіріп шығады. Қалай Тимур, аман сау? Шүкір, жақсы, қалай сөзіңіз? Жақсыз ба, қарман? Мен светі көрінбей қапты да, нерге қойып жіберейін. Свет қандай екен көрінбей қапты деймін. Бағалары қандай болады, қандай материал болады? Басқаша қапылардан келген екен өзі, иә? Штамп болу үшін строительный ағаларымызға, құрушы ағаларымызға ұсынатын несілеріміз осылар. Сумасы ем қатты арзан. Бүгінгі күнде бұлардың сумасы 900 мың сомнан. Ручкісі, топсасы бір тарифтен мен наличнигі. Екі қаланың ішінен доставкасы ем бар. Бұның үш түрлі суеті бар, коричневый, серый и ағынан бар. Бұлар қайқын шығады ғой, өзімізден ба? Яқ, бұлар Өзбекстанда істеп шығарылып жатты. Өзбекстанда. Ал, но цехтың қапсы емес, заводской қапы. Заводской қапы. А. Басқаша екен, уже мраморға ұқсайтын, ламинаттың несіне ұқсайтын. Шпон, шпонға ұқсайды, натуральный шпонға ұқсайды. Өзбекстер установка істелгенде вообще сұлу тұрады. Сумасыям қол жетімді. Ручка топсасымен бәрі ішінде, иә? Ішінде бәрі. Мынау кісі құрылып болса, қайтадан видео істейміз, содан видеолардан жоқтаспайсыз. Задордың қапылардан бар, иә? Және де. Задордың қапылары, хай-тек қапылары бар. Олардың сумалары сол баяғыша 1 миллион 100 мыңға, 1 миллион 50 мыңнан бүгінгі күнде. Темір қапылардан бір келіпті таныстырып кетейік. Темір ескілеріміз так. Бұлар имза модель делінеді. Краскасы порошковый краска. Так, метр квадраты 1,5 миллионнан қалеген размерде істеп шығара аламыз. Кейін ұсының мықты айналы фасоны ем бар. Айналы фасон. Бұлар қандай болады бағасы? Бірдей, сумасында фарқы жоқ. 1,5 миллион метр квадрат. Пазаргазым қалеген размерде істеп бере аламыз. Кейін андай штамповочный есіктеріміз бар. Одинарный бұл жармасы, иә? Ол одинарный. Метр квадраты 1 миллион 200 мыңнан ұсып тұрған тұрысы бізде 2 миллион 100 мың сом болады. Қаланың ішінен доставкаларын істеп береміз. Жармасы? Жармасы метр квадраты 1 200 мыңнан метр квадраты. Айнасы бәрі ішінде, иә? Ау, айнасы, ручкасы. Ручкалары ем Зубер деген замок болады. Бұлар качество жағынан қатты күшті замоклар. Басқа да бұл жақта? Кейін бұларда өздеріңіз есеп шығаратын MDF қаплар. Бұлардың сумасы бүгінгі күнде скидкаға түсті. Так, алдын бұларды 1 миллион 800 мың, 1 миллион 750 мың сатып жүретін едік. Қазір сумасы 1,5 миллионға түсті бүгін. 1,5 миллионға түсті. Бұл жақта да бірлікте таныстырып өтіп кете берейік пе? Құдай қалесе кейінгі видеоларда бұлардан таза дизайнерлардан заказ берілген премиум класстағы сұлу пластикалар установка істелінеді кейінгі келуіңізге, Құдай қалесе. Кейін іште және жаңалықтар көп. Так, алдыңғы сол үшін Задор брендінің классика есігі бар еді. Турин B4 моделі. Бұл есігімізден алдым сол үшін 1 миллион 700 мың, 1 миллион 600 мың сатып жүрген болсақ, бүгінгі күнде біздерге таза поступкіне келді. Қалегенше количество жетеді. Крупный алдық, біздерге арзан түсті, клиенттерге арзан сата аламыз. Бүгінгі күнде бұлардың сумасы 1 миллион 500 мың сом. 1 миллион 500. Одан ем 200 мың сом скидка болды. 1 миллион 450 мың сом одан бере аламыз. Именно сума модельдің, Турин моделінің, сол үшін үш түрлі таза дизайнлар келді. Размерлер стандарт, ручка топсасы бәрі ішінде. Рахмет айтқанда бұл российский қаплары, не? Российский заводский қаплары. Бұлардың цикло вариантам бар. Сері свет ем бар, ақ свет ем бар. Так, мына фасонлар келді. Турин B1 деген моделі, тазадан шыққан модель. Бұлардың штапиға айырылғышы көзге тасланады. Бұлардың сумасы бүгінгі күнде 1 миллион 800 мың сомнан. 1 миллион 800. Осының штапигінде мына деталы жоқ варианты ем бар. Міне, обычный, скромный сатыларға қызығатын ағаларымызға бұл моделіміздің сумасы бүгінгі күнде 1 миллион 700 мың сом. 1 миллион 700. Кейін мына жақта Венеция B3 моделіміз бар еді. Енді упаковкадан шешіліп жатыр есіктер. Бүгін келді. Так, бұл есіктеріміз кавронасыз обычный наличнигіменен 1 миллион 600 мың сомға түсті. Алдын 1 миллион 800 мың сом еді.
Енді қазір көбінесе ашықаларымыз, ашықпаларымыз келеді. Маң үйіме 4 қапы, 5 қапы дейді. Бонуслар бола ма басқа? Общий суммадан скидка болады қанша? Скидка сумма болады. Доставкалар бола ма мысалы? Доставка қаланың ішіне болады. Қаланың ішіне болады. Тахаташ районынан почти қаланың ішіне кіреді. Тахаташпен Нүкіс районға доставкамыз бар. Нүкіс район, Хожелі, жақын районларға бар. Хожелі, Нүкіс район. Ар жақла ұзақлау болса, бірақ ар жағына келісіп ала береміз, иә? Кегейлі, Шоманай, Шымбай болса, доставкасына жәрдем береміз. Бұл жақта шотландкілердің осындай барлықтары келген екен, иә? Қоңыр, қара, басқа да себетлерінен көріп тұрғаныңыздай бұлар енді құрылып болады екен. Бұл қандай модель енді? Бұл бағана Турин B4 моделінің съемный светі. Оған бағасы бірдей, иә? Бағасы бірдей. Пока азыр бұл ескілерімізден жоқ. Бұлар Россиядан прямой заказ ететін болған екен. Пробаға біреу-біреудің ұсыз светті жаңалық қылып көрейік. Егер клиенттерге ұнап жатса, клиент сұрап жатса, спрос күшті болса, бұлардан крупный әкеліп қоямыз Құдай қаласа. Шотландка есіктері бар. Бұлардың бағаларымен біркелкілікті айтып кет. Бұлардың сумасы алдын 3 600 000, 3 700 000 сатып жүрдік жармаларды. Бүгінгі күнде 3 200 000 сомға түсті сумасы. 3 200 000 түсті. Бұның қалесеңіз 60-ға 60 болып ашылатын ең бар, 70-ге 70 болып ашылатын ең бар, кейін мынанда 80-ге 40 модель ең бар. Енді установка істелінеді да, Құдай қаласа. Бір жағы үлкен 80 болады, екінші жағы 40 болады. Бір жағын ашып қоя берсең, бір жағы тұра береді дейсің, иә? Ауа. Мынада екі жағынан ашып қойсаң, иә? Ой, екі жағын. Бұлар залларға жақсы кетеді. Алар холларға, постоянно кіріп шығып жүрілетін комнаталарға осындай бір жағы үлкен есік болғаны жақсырақ. Қасындағы есік? Бұлар, бұлардан по заказам келетін есіктер, бұлардан количествода жоқ қазірше. Бағалары қандай бұлардың? Бұлардың сумасы 2 миллионға, жармасы 3,5 миллион. Жармасы 3,5 миллион. Жармасының размері қандай болады? Бірде 30 болады. Ең кішкентайы бірде 30. Бірде 30. Бүгін оғылды бір, біреулер кішкентай алып бер дейді. Істеп бере береміз, иә? Бұл жармалардан бірде 20 деген размерде есік жоқ. Бірде 20. Бірде 30 болу керек. Бірде 30, бірде 40 или бірде 60 болу керек. Кейін есіктеріміздің барлығы, мысалы үшін, штапик болады ғой. Жақыннан түсірім. Штапигі болады. Сол штапик есікті тиген кезде бір-біріне тиіп кетпестілігі үшін мынандай упаковкалар болады. Шетінде халқы болады. Бір-бірінің үстіне тиегенде штапиктер бір-біріне тимей, Құдай қаласа клиенттердің үйіне без дефект жеткізіп бере аламыз. Құдай қаласа. Айналар графитный, сынып қалатын стекло емес. Арқайын қорықпастан сондай шотланд ескілерді ала беруін ұсынамын клиентке. Бұл жақта да қапылардан бар еді және. Бұл жақта таза модельдер әзірше жоқ. Бұл жақтағыларға мен таныстырып өтіп кете берейік, сонда да көрмегендер болса. Ал көрмеген. Болды. Так, бұлар Lescom брендінің Венеция 50 моделі. Бұның екі түрлі фасоны бар. Скромный, лақты жақсы көретін браталарға мындай обычный наличникпен қоя аламыз. Но маған декоративный зат мені көбірек қызықтырады десе, онда фигурный наличниклер ян бар. Венеция еді бұл модель. Венеция 50 ал. Наличнигін жақыннан көрсетің. Бағасы қандай болады бұлар? Так, 1 800 000 сомнан. Бұл қойы айналып. Е, мына уже бланша кіріп кеткен ғой, но мынау сплошной. Сплошной деген классика бар айтылған, ғой. Сплошной. Бұның бағасы қанша? 1 800 000. Ручкасы осындай болады, иә? Ал, ручкасы замогы, бір тарифтеме, наличнигі и топсасы менен бірге. Бұның айналы фасоны ям сондай. Бұлар жарма болса екеуге есептеп кетеді, иә? Ал, жарма есігі болса екі есікке 3 600 000 сомға шығады. Бұлардың материалы қандай болады? Материалы экашпон, МДФ, но бұл есігіміздің стеклосы графитный стекло дей алмаймын, бұл простой стекло. Простой стекло. Бағана шотландкілерде, Турин B4 модельдерінде стеклосы графитный болады, сынып қалатын стекло болмайды. Бұл жақта да классика қапылардан? Декоративный классикалар бұлар. Так, бүгінгі күнде бұлардың сумасы 1 600 000 сомға түсті. Бәрі, 1 600 000, мысалы, жармасы болса, сонда 3 200 болады, 3 200, 2 ескі есаптанады. 2 ескі есаптанады, айналар осындай. Декоративный? Декоративный, но не затмайын. Наклейка ма? Ауа. Наклейка болады ма? Компьютерда станокта сызылған. Мына бетіне жабыстырылған емес. Да қолмен ұстап көрсеңіз былай ойылып тұрады сізге. Қолмен ойынша халыққа ұнайтындай қаплардан әкеліп жатыр. Бұл жақта да сол 1 600 000 ғой, иә, бағалар. Ооо, 1 600 000 сом. Бұл жерде міне сондай қар түрі реңдерінен табылады.
Енді бұяғы премиум класстағы есіклер. Турда тұрған крашының үш көзілі моделлеріміз. Бұлар 08-лік MDF-тан істелінген материал крашының экошпон емес. Бұлардың сумасына келетін болса, стекло вариантлары 2300 мың сомнан, глухой фасоны бар, олар 2100 мың сомнан сатылып атыр бүгін. Бұл, бұлам декоративный, басқаша. Декоративный классика. Бұл, бұрынғы мебельный светлер, да? А, миодовый свет. Миодовый светлер. Бұлар, анысындай, глухой, айнасы жоқ фасоны 2100 мың, сұның стекло фасонынан бар, айнасы бары 2300 мың. 2300 мың. Кейін біздерде бүгінгі күнде ламинаттан дым көп жаңалықлар болып кетті. Әр түрлі ламинаттар арзан 7-лік, 6-лік, 8-лік ламинаттардан алып келгеміз бүгін. Неше түрлі ламинаттар аз бұл жерде? Көп. 50-ден өтеді. 50-ден өтіп кетеді. Российский, турецкий және қандай бар? Российский бар, турецкий. Россияның ам 3 түрлі зауытының ламинаты бар. Еврофон, Кронастар, Егер деген фирманың. Үш түрлі фирманың 50-50-ден светлер бар әр түрлі. Мерді витринаға установка істелінің бегенлерін аяқтың астына установка істегенбіз. Мен көріп тұрған жай күш. Келсе мен келіспей ма деп ойлап отырғандар болса, мен қапаңсымен салыстырып көрсеңдерім болады. Бұл жақта бәрінде мен ламинатларды. Қалесеңіз, мұнда біледі есіктер өзі жүреді, сосын есікті қаридарымыз алып отқан болса, әнде айтып, қалеген ламинаттың үстіне қойып көре береді жағысын көз алдына келтіру үшін. Ламинаттың ең арзаны үшін мысал? Так, ламинатты аям скидка болып отыр. Алдын, сол үшін 7-лік 32-ші класс ламинатларды 68 мыңнан 67 мың 500 сомнан сатқан болсақ, бүгінгі күнде таза поступление болғанның есабынан, және курсынан түскенің есабынан сумалары 66 мың сомға түсті. 66 мың түсті. Бұлардың жаңа айтқандай, бұл жерде де российский аптадан, және де апталына қойға, қолға ұсындай үйлерім бірі, плинтуздар ам. Есік тек қана, бұлерде плинтузда ассортимент кем, себебі бұлерде бар есіклердің светіне подбирать етіп, плинтуз әкпек қоғамыз тек қана. Бұл жақта российский аптылар бар еді, арзан бар. Бұлар арзан сегментте есіклер, хай-тек фасонлар. Бұлардан түсіріп өткерек. Бұлардың бағасын еш түрмеді, экошпон материалы еді? Ауа, бүгінгі күнде бұлардан жаңалық болды, но сумасында емес светлерінде. Сондай венге светтегі есіклеріміз келді. Оның екі түрлі фасоны бар, но артыңыздан бар. Бағасы қандай еді? Бұлардың сумалары бүгінгі күнде 950 мың сомнан. Ручкісі, топсасы, қаланың ішіне доставкасы менен бірге. Бұл жақта соң жармасынан бар, ә? Жармасынан бар. Жарма десең, жармасынан бар, қалеген ұсыл светлерден қылып бере-береді. Бұл жерде және жаңалық ұзын насияда бар. Ұзын насия арқалы бөліп бөлесе болады, ә, қапыларды? Болады, болады. Бұл Қашкенский Азербайджан қапылар? Азербайджан скелерінің сүт шығарып атқан қапылары. Бұларды, бұлай қалесе, жақында бұларды скидка болу. Арапасында, құдай қалесе, сумасы әзірі көкінде 900-850 мұн сатылып атқан болса, кейінгі айдан бұл есіклеріміз 750 мұн сомнан сатылады. Бұл таза қапы келген екен, басқа, да? Бұлардан бүрін бір штук тек қана витринаға алдырдық. Егер клиентлерге жағып, өзіне тартып атса клиентлерді, бұл есігімізді группіне алдырамыз. Бұлардың сумасы 950 мың, 1 миллион болып қалады. Бүгінгі күнде бірақ заказбен алдырып келе тұғын болсақ, бұлардың сумасы 1 миллион 100 мың сомнан. 1 миллион 100. Осының қандай модель ам келді таза. Так, айнасы осындай матовый болады. Скромный фасон, тек қана екі стекло түскен. Айнасы матовый, адам көрінбейді. Бұның бағасы қандай болады? Бұлардың сумасы бүгінгі күнде 1 миллион 100 мың сомнан. 1 миллион 100. Но клиентлерді қызықтырып отса, крупне алып келдіріп қоямыз, бұлардың сумасы 950 мың, 900 мың сомға түседі. Бұларсы, қапылар көп, қазір клиентлерім алдында отырған екен. Бұларсы, кейінгі видеоларды көрсеткенше сол саламат болыңыз. Осындай қапылардан бар, бағасын айтып кетейік бұларына. 1 миллион 600 мың сомнан. 1 миллион 600 мың. Бұл хай-тек фасондағы точно осы есіктің классика фасоны ем бар. Молдинг дизайнерларға осы есіктер бүгінгі күнде хит. Бұл жақта жармалары бар. Қалесеңіз келе берсіз. Ламинат плинтус классика аптарының әмесіне бар. Видеоның басында түсіндіріп өтіп кеттім. Ал кейінгі видеоға өтеміз онда.